Қазақстандық машина жасаушылар Германия, Түркия және Татарстан автоөндірісіндер әріптестік орнатты. Енді өнеркәсіптің сан түрлі саласына қажетті көліктер құрастырыла бастайды. Осы мақсатты көздейтін меморандумға бүгін 4-ші Қазақстандық машина жасаушылар форумында қол қойылды. Дамыған машина жасау бәсекеге қабілетті Қазақстан атты дәстүрлі жиынға қазақстандық машина жасаушылармен бірге 20-ға жуық мемлекеттен іскер топ өкілдері қатысты. Сәйкесінше екі жақты әріптестікті арттыру жайы жан-жақты пысықталды. Сондай-ақ мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың сала өкілдеріне арнаған үндеуі жарияланды. Онда елбасы отандық автоөндірістің Еуразиялық экономикалық одақ пен дүниежүзілік сауда ұйымы аясындағы серпінді жобаларына қолдау көрсетті. Айта кетейік, индустрияландыру картасы бойынша еліміздің машина жасау саласында 88 жоба жүзеге асырылды. Қазір өндірісте мұнай, газ және теміржол көліктерін жасауға ерекше екпін беріліп отыр. Елімізде алғаш рет вагондар мен платформаларды лизингпен беру үшін 17 миллиард теңге бөлінді. Сөйтіп 30-ға жуық өндіріс орны ауқымды жұмысты жүзеге асырып жатыр. Бюджеттен тағы қаржы қаралады. Мұнай-газ саласында да ірі жобалар іске қосылады. Биылғы 16-шы жылы өндіріс жан-жақты қазір орнына келіп жатыр. Өндіріс өсіп жатыр. Ең бастысы Қазақстанның машина жасау саласында экспортқа арналған тауарлар, ол мұнай, газ, машина жасау саласы, электротехника шығаратын, машина шығаратын саласы дамып, экспорттары 139%-ға дейін өсіп жатыр, былтырмен салыстырғанда. Сол секілді ай сайын жалпы өндіріс машина жасау саласында 2%-ға қосылып жатыр.